Неопределенность ол стресс қой. Міне қазіргі таңда мысалға упрощение дейді ғой. Бір нәрсені қиын бір құбылысты, өмір да сондай қиын құбылысты. Оны мейлінше бір қарапайымдылыққа түсіру, бұл белгіленгенде радикализмнің да бір көзқарасы. Көрдіңіз ба? Радикализмде мысалы дүниеде екі түсті ғана, ақ, қара. Мыналар адасқан, біз ақиқаттамыз. Мынау дұрыс, мынау бұрыс. Екі категория басында болады. Я, жоқ деген. Ана ортадағы басқа оттеніктер, басқа бағанағыдай ортадағы категориялар көп жағдайда радикалдарда болмайды. Бұл не үшін? Бұл ақли жалқаулық. Ақли жалқаулық. Яғни адам плюрализмді, Құдай тағала біздің бетімізді, тілімізді, саусағымызды, құлық мінезімізді, темпераментімізді барлығын әртүрлі қылып жаратып қойған. Және Құранда бұны бірнеше рет айтып қойған. Сол үшін осы плюрализмді, осы әртүрлілікті, алуандылықты біз қабылдай білу керекпіз. Я, жоқ деген нәрсе болмайды исламда. Кез келген құбылысты алсақ, егер ғылыми тұрғыдан оған жақындайтын болсаңыз, кез келген нәрсе өте күрделі болып есептеледі. Өте күрделі. Көрдіңіз бе? Тіс емдететін болсаңыз, ол сіз үшін мүмкін жұлып алу, немесе ал сол тіс маманы үшін ол кәдімгі білім, оны ол бәленбай жыл бойы оқиды, бәленбай бір практикадан өтеді. Тура солдай дінді, егер дін ғылымға негізделген болса, ол сондай күрделі болып есептеледі.